Қазақстан мен Литва арасында сотталған және медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шаралары қолданылған адамдарды беруге қатысты шарт мәжілісте ратификацияланды. Заң жобасын еліміздің бас прокурорының орынбасары Марат Ахметжанов таныстырды. Оның айтуынша, құжат 2 жыл бұрын Вильнюс қаласында рәсімделген. Енді бізде мақұлданса, Литвада сотталған Қазақстан азаматы жазаны өз елінде өтейтін болады. Литвалықтарға да дәл осындай мүмкіндік беріледі. Құжат бойынша беруге жатпайтын адамдар да бар. Біріншіден, сотталғандардың еліне қайтару егемендік пен қоғамдық тәртіпке нұқсан келтірсе және ұлттық заңнама мен мемлекеттің мүддесіне қайшы болса, ондай азаматтар берілмейді. Екіншіден, сотталған адам келтірген залалды өтемесе, сол жерде қала береді. Литвамен арадағы бұл заң жобасының ерекшелігі құжат сотталғандармен қатар медициналық сипаттағы мәжбүрлеу шаралары қолданылған адамдарды да қамтиды. Біз 15-ші жылы жаңа қылмыстық процессуалдық кодекс қабылдадық. Сол кезде осындай медициналық сипаттама бар адамды бір-бірімізге алмасуға мүмкіндік туғыздық. Сондықтан қазіргі осы шартты, осы сұрақ қойылып отыр. Бірақ та біз айтып отырмыз, бұл енді халықаралық конвенция, бұның дәрежесі біздің ұлттық заңнамадан жоғары. Сондықтан біз осы ратификациясын халықаралық шарттармен қолданыста болу керек бізде.